Білім және ғылым саласындағы айтулы жаңалық жуырда өңірімізде Сеул ұлттық университетінің филиалы ашылады. Сондай-ақ Қорқыт атында Қызылорда университетінің студенттері Оңтүстік Кореяның іргелі оқу орындарында білім алу мүмкіндігіне ие болады. Бүгін Достық үйінде Оңтүстік Кореядан келген делегация мен университет арасында меморандум бекіді. Корея білім және ғылым, биотехнология, медицина, жасанды интеллект салаларында алдыңғы қатардағы мемлекеттердің бірі. Делегация мүшелері білім және ғылым салаларында бірлескен жобаларды жүзеге асыруға қызығушылық танытып отыр. Міне, соның алғашқы жемісі. Қорқыт ата университетінде биылдан бастап корей тілі ғылыми негізде үйретіле бастайды. Осы мақсатта Оңтүстік Кореядан арнайы оқытушылар шақыртылмақ. Ал корей тілін жетік меңгерген студенттер Кореяның жоғары оқу орындарына 3 жылға тәжірибе алмасуға барады болады. Олар су, жарық үнемдеу және ауыл шаруашылық мамандықтары бойынша білім алу мүмкіндігіне ие. Осы мақсатта өңірімізде Корея жоғары оқу орнының филиалы ашылады. Бұл облыстың ғана емес, жалпы еліміздің білім саласындағы үлкен жетістік. Осы бүгінгі меморандумның аясында екі мемлекеттің арасындағы студенттердің ұтқырлық бағдарламасы, яғни біздің студенттердің Оңтүстік Кореяға баруы және Оңтүстік Кореяның студенттерімен біздің университетке алмасу бағдарламасы жүзеге асатын болады бірінші кезекте. Одан бөлек корей тілінің оқытушыларының Қазақстанға келіп сабақ беруі және оқытушылармен алмасу, студенттермен алмасу, мәдениетпен алмасу, тарихпен алмасу. Міне, осы бағыттардың барлығында ғылыми бағытта және мәдени бағытта, тарихи бағытта дамуына үлесін қосады деп сенемін. Президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың білім сапасын арттыру үшін әлемдегі озық жоғарғы оқу орындарының филиалдарын елімізде ашуды тапсырғаны белгілі. Бұл ең алдымен білікті мамандарды оқытып шығаруға, жоғары технологияларды игеруге жол ашады. Біз жалпы қазақ жеріне, қазақ ұлтына алғыс білдіреміз. Қиын жылдар кезеңінде қазақ халқының біздің ата-бабаларымызды ыстық ықыласпен қарсы алғанын ұмытпаймыз. Қазақ халқының дархандығының арқасында міне, корейлердің 5-ші ұрпағы бейбіт аспан астында өмір сүріп жатыр. Осындай ынтымақтастықтың нәтижесінде ізгі жұмыстар өз жалғасын таба бермек. Еске салайық, 2021 жылы екі жақты ынтымақтастықтың арқасында Корей генералы Хон Бомдоның сүйегі тарихи отанына қайтарылған болатын. Бұл рәсім сыр өңірі мен Корея Республикасының өңірлері арасында екі жақты байланыстардың орнауына және дамуына зор серпін берді. Аймағымызға келген арнайы делегация батырдың есімімен аталатын көшеге құрмет тақтасын орнату шарасына куә болды. Біз дамып келе жатқан өзара серіктестікті бағалаймыз және Корей тарапымен ынтымақтастықты одан әрі кеңейтуге ұмтыламыз. Бүгін міне Корея елінің халық қаһарманы Хон Бомдоның құрметіне арналған ескерткіш тақтаның ашылуы соған дәлел. Хон Бомдо көшесі біз үшін және қызылордалықтар үшін Достық көшесі іспетті. Сыр өңіріне келген корейлік жастардың да белсенділігі жоғары. Олар қазақ халқының қонақжайлылығы мен тарихына ерекше қызығушылық танытуда. Бұл менің Орта Азия елдеріндегі алғашқы сапарым. Соның ішінде Қазақстанға бірінші болып келгеніме қуаныштымын. Жаңа таныстықтар, жаңа көзқарастар. Және де мен Корей батыры Хон Бомдоның атына көше бергендеріңізге рахмет айтамын. Бұл үлкен қонақжайлықтың белгісі. Қазақ елінің тарихы мен мәдениетіне қызыққан Корея жастары екі жақты ынтымақтастықтың артқанына дән риза. Олар сыр өңіріндегі 2 күндік сапар барысында тек Қызылорданың ғана емес, бүкіл қазақ елінің мәдениетіне қанық болғандаймыз дейді. Гүлия Шекова, Санжар Мансур, Аслан Мұзарап, Қызылорда телеарнасы.